Хейо, бәріңе сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Винки. Иә, достар, бүгінгі видеода дейтін мен жаңадан ашылған Руниннің Орда Плай деген атты серверіне обзор жасайтын боламын. Сондықтан каналға тіркеліп, лайктарыңызды басыңыздар. Ал ендеше, достар, біз видеоны бастаймыз. Так, достар, бұл дейтін Майнкрафт 1.1.5 версияға арналған сервер. Так что сол версияны Гуглдан жазып алыңыздар. Так, осыны қосып қоясыздар, интернеттен кіретін болсаңыздар. Так, осы жерге бір никнейм қоясыздар. Ағылшын тілінде жазасыздар осылай. Так, примерно бізге осылай қоя салайық. Лове ден дей салайық. Вот осылай қоясыздар. Потом скин қоясыздар өздеріңізге әдемілеп. Так, мына жақта Орда Плай, мінекей. Қазір сендерге IP портты, осы жерге кіресіздер да, мына жерге кіріп, ordaplay.kz. Все, мынау тұра береді. Мынау порты, мына жаққа қоя саласыздар бір ник. Вот осылай. Менде бұл сервер бар, жазып алғам мен дейтін. Так, міне тұр менде. Так, қазір ашылсын. Сосын кіресіздер, осыны басып күтесіздер, күтесіздер, кіреді өзі сосын. Так, вот, достар, осылай кіреді серверге. Так, мінекей, вот менде кірді. Кіреді, сосын пароль жазасыздар, мінекей, осы жерге. Так, чатқа кіріп, вот осылай любой пароль жазасыздар. Әр кіргенде пароль жазып кіретін боласыздар. Егер ұмытып қалсаңыздар, администратордан сатып аласыздар пароліңізді қайтадан. Так, мінекей, достар, кірдім. Осылай әдемі сервер, осыған кіріп кетіңіздер. Бүкіл қазақтар осы жерде. Кезінде Дейлин Викста ойнаған адамдардың бәрі осы жерде жүр ғой. Так, достар, мен сумоға кіріп кеттім мына жақта. Так, сумо, сумо, сумо. Вот осылай. Е-мое, құлап кетейін деп қалдым ғой, е-мое. Так, осы жерге кіріп, мына жақта қырыласыздар. Қазір мен біреу шақырып алып қырылатын шығармын. Осы жерде бір бала отыр екен. Так, секіре салайық біз дейтін. Так, бізде потом мына жақта магазин бар. Осы жақты бассаңыздар, магазинге телепорт етеді. Мына жақта автошахта. Мына жақта бір игроктар жүр, мінекей, мына жақта. Қайда? Міне, Блейз. Так, потом мына жақта паркур бар. Осыны өтесіздер, өтесіздер смело. Паркур бұл деген, е-мое, мен екі рет па өткем ғой. Так, қазір құлай салайық біз дейтін. Мына жақта дейтін мынандайлар бар, статистикалар бар осындай, ең көп бірдемсе істегендер деген сияқты. Так, сосын мына жақта суммалар бар. Әдемі спаун осындай, е-мое. Так, мына жақта, так, жаңа магазин, магазин, мына жақта магазин ғой, ән тұр. Мінекей, достар, магазин мынау. Жаңа телепорт етесіздер осы жаққа, ана жаңа NPC-ді бассаңыздар. Мынау донат кейс, осыны сатып аласыздар Рониннан. Мына жақта донаттың бағалары. Так, мынау, достар, мені сумоға шақырып жатыр, жаңа айтқаным. Так, қырылып көрейік енді. Ұтылып қалсам, ренжімеңіздер, достар. Так, вот, вот осылай, осылай қырыла береміз. Так, е-мое, осылай, е-мое, е, құлап кетуге сәл қалғансың ғой. Ұрамыз, ұрамыз, ұрамыз. Кішкене хпсы қалды. Анау өліп қалатын сияқты, мен де өлемін анау көп ұрып кетсе. Так, құлап жібере салайықшы осылай. Так, достар, осылай енді. Так, мен құлай салайын осы жаққа. Достар, осы серверге кіріңіздер енді. Басқа зат дейтін көп жетеді осы серверде. Достар, осымен видео аяқталды. Каналға тіркеліп, лайктарыңызды басыңыздар. Ал ендеше, достар, сау болыңыздар.